басын көтер, не басын көтер, көтер. Көтер, сақында, скорый. Жене жәрдем, қандасында. Сақ, шоламаймыз, шоламаймыз. Шоламаймыз, шоламаймыз, басын сәл көтереміз. Басын сәл көтереміз, көтереміз басын. Қазір, қазір тұқтатым. Қарамызыр. Тұншықпа, дәргер? Жансерім? Нұрлан аға? Қымбатты көрімендер, бүгін жексенбіде кейіпкер Нұрлан Исманов. Біз бастаймыз. Иә, армысыздар Қазақстан, қазақ елі баршаңызға қайырлы таң дейміз. Қазақстан ұлттық телеарнасында бүгін жексенбі өз жұмысын бастайды. Тікелей эфирде мен Жансерік Берікқазыұлы. Біздің шығармашылық ұжым сіздерге қандай керемет тосын сый дайындады екен қымбатты телекөрермендер. Дәл қазір бізде бүгін жексенбіде аңдатпа, ендеше аңдатпаға бірге назар салайық. Бүгін жексенбі. Демалысыңызды берекеге толтырып, мерекеге айналдырамын десеңіз, бізбен бірге болыңыз. Бүгін медицина қызметкерлерінің күні. Ақ халатты абзал жандардың адал еңбегін бағалап жүрміз бе? Ендеше сіз боп, біз боп бірге құттықтайық. Кеттік. Сен құралаймысың. Әнші, композитор Нұрлан Испановтың негізгі мамандығы дәрігер дейді. Ол мұны жұрттан неге жасырды? Егер жүйкеңіз сыр беріп жүрсе, қыш құмыра жасау өнеріне ден қойыңыз. Ал күшіңіз тасып бара жатса, қой көтеру жарысына қатысып, толағай атаныңыз. Жұлдыздардан сұхбат алып, жұлдыз болған Нұрлан Қоянбаевтан біз сұхбат аламыз. Көрермендерге. Ақ серек, көк серек, сізден бізге кім керек? Гаджетке тәуелді болған баланы құтқару үшін ұмыт болған дала ойындарын бірге жаңғыртайық. Әдеттегідей, жоғары технология мен кино әлеміндегі жаңалықтар. Қызықты ақпараттар мен тамаша сыйлықтар отысы және экспоның құрметті қонақтары біздің бағдарламада. Арнадан алыстамаңыздар. Келі эфирде бүгін жексенбіні жалғастырамыз. Ендеше арнамыздан алыстап кетпеңіздер дейміз. Байланыс телефонымыз 55-31-94, Астана қаласының коды 8-71-72. Және біздің бағдарламадағы телевикторина мен біз қымбат телекөрерменді жариялаған басқа да байқауларға қатысыңыздар дейміз. Тарту таралға бірге ие болыңыздар. Мысалы, бірнеше айдан бері Қазақтың ұлттық жарыстарының бірі қой көтеру байқауы жүріп жатыр. Бұл жарысты 9 шілде күні бағдарламамызда бірге қорытындаймыз. Қымбатты телекөрермендер, сондықтан қапы қалмай бізге хабарласыңыздар. Міне, қой көтеру байқауы әлде жалғаса, 9 шілде күні тікелей эфирде бірге осы байқаудың жеңімпазын анықтаймыз. Қымбатты телекөрермендер, және жеңімпаз біздің студиямыздан бір семіз қойды көтеріп кетеді. Және бүгін біз бағдарламамызды барысында толағай жігіттеріміз қой көтеріп, бақтарын сынайды. Яғни бүгін сол жайында арнай бейне топтама дайындадық, бірге тамашалаймыз. Ал күн сауалына қатысам деген көрермендер болса, құлақтандырып өтейін қымбатты телекөрермендер, біз сіздерге сауал жолдаймыз. Егер де сіз сауалды дұрыс жауап берсеңіз, екінші сауалды жолдаймын. Оған да өте қателеспей дұрыс жауап берсеңіз, сізге кереметтей сыйлық. Қымбатты телекөрермендер, ет турағыш. Міне, электронды ет турағышты сізге сыйға тартамын. Сол үшін бізге мүмкіндік болса хабарласыңыздар. Байланыс телефонымыз 55-31-94, Астана қаласының коды 8-71-72. Сонымен алғашқы күн сауалы мақалды жалғастырыңыз. Жан ауырса, тән азады. Міне, мақал мәтел өте жеңіл болуы керек. Жан ауырса, тән азады. Міне, дәл осындай мақал жалғастырсаңыз, мен сізге екін сауалды жолдаймын. Дұрыс жауап берсеңіз, сіз жеңімпазсыз. Сонын үшін қымбатты телекөрермендер, бізге хабарласыңыздар.
Қымбатты телекөрермендер, бүгінгі күн сауалының медицина саласына болуы да бекерден бекер емес. Себебі бүгін, яғни маусымның айының 3-ші жексенбісі медицина қызметкерлерінің күні. Барша ақ халатты абзал жандарды кәсіби мерекелермен шын жүректен құттықтаймыз. Денсаулық тарыңыз мықты болсын, шаңырақтарыңызда тек қана шаттыққа толы болып, еңбекте абыройларыңыз арта берсін. Келесі ән шашу Очоудың атынан сіздерге. Қабыл алыңыздар. Қанды. Айтсым, ананың мұздайын ай.
дәр. Қандай дәрет? Қандай дәрет? Алло, алло, тебе жәрдем бекен? Я, мен түсім ауырып жатыр еді. Жұмабаева 4. Я, я, соның бұрынсында. Я, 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 соның бұрынсында. Ой, қай бұрынсында, қайтесіз? Тимей. Ой. Алло, сені жәрдем бекен? Я, менің түсім ауырып жатыр, жаңағы. Я, я, Жұмабаева 4. Оң қабырлас, я, сол қабырлас. Жұмабаева 4, 24-ші қабат. 21-ші бөлме, я, я, жылдам беріңізші. Я, я. Жылдам. Ай, түсім. Ай. Не болды, сіз бауыр жатқан? Дәрігер. Иә? Сіңіз бауыр жатқан? Дәрігер! Сабыр. Не болды? Отырыңыз, отырыңыз. Сіңіз болды. Иә, расымен де әр жан үшін түсетін әбігерге дала көңіл ақ пейіл дәрігерде. Керек десең тіпті олар ойланбай-ақ қиып бере салардай жанын елге. Варикоз түрінде түстім, сондай диагнозбен. Осы дәрігерлердің арқасында кеше ота жасалды, ота сәтті өтті. Бүгін жағдайым жақсы, өзім аяғымен жүріп жүрмін, Аллаға шүкір. Енді дәрігерлердің айтуы бойынша 3-4 күнде мен амандық болса, мен осы больницадан шығамын. Осы дәрігерлер болмаса, әрине бұндай оталарда жасалмас еді, адамдар да осылай жазылып кетпес еді. Соларға мың алғыс. Мен жолдамаймен мен кеше 12-сін келіп жаттым осы жерге. Асқазаным. Асқазаным бүгін ота жасады. Көріп тұрсыздар, жағдайым жақсы. Дәрігерлер бәрі жақсы. Жүгіріп жүр, қызмет істеп күндіз түні осы жерде. Рахметімді айтамыз осы кісілерге. Енді жағдайым жақсы. 9 немерем бар құдай қаласа. Солардың атам қашан келіп күтіп отыр. Мен доғдылардың айтуынша 3-4 күнде шығып қалатын шығармын енді. Жағдайым жақсы, дәрігерлер де өте жақсы қарайды. Бәрі сыйлайды, аяғымнан тұрып кетуге көмектесті. Енді мені ертең шығарады, қуанып отырмын. Ақ халаттыларға алғысым шексіз. Мен осы ауруханаға Ақтөбе облысынан квота алып келіп отырмын. Өзім бірінші топтағы мүгедекпін, жаңа Семей полигонынан зардап шеккен. Бір ұл бір қызым бар. Әйелім қазір маған сопровождающий болып келіп отыр, бірінші орынды мүгедек болып отырсын. Дәрігерлерге де айтатын алғысымыз өте көп. Бәрі апарып бізді жаңағы физлечениеден бәрінен осы жақсы өткізіп жатыр, тамағымызды әкеліп беріп жатыр. Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2003 жылғы 15 қарашадағы жарлығына сәйкес елімізде жыл сайын медицина қызметкерлерінің күні тойланады. Қазақстанда бірнеше жылдан бері маусым айының 3-ші жексенбісі ақ халатты абзал жандардың төл мерекесі ретінде аталып өтеді. Биыл бұл күн 18 маусымға, яғни бүгінге сәйкес келіп тұр. Сондықтан біз бүгін Астана қаласындағы нөмір 1-ші ауруханаға келдік. Не үшін? Әрине, қиналғанның жанына демеу бола білген абзал жандарды мерекесімен құттықтау үшін. Ендіше сіз боп, біз боп бірге құттықтайық. Кеттік. Ал мерекелеріңіз құтты болсын. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Керемет, тамаша. Өте қуаныштымын. Шыны керек адамның денсаулығы өмірде.
өмірдегі барлық байлықтан артық. Сондықтан мен дәрігерлерді кез келген құрметке, барлық қошеметке лайық деп айтар едім. Сондықтан бүгінгі мерекелеріңіз құтты болсын. Халқымыз үшін талмай еңбек ете беріңіздер. Және сіздердің ерен еңбектеріңіз үшін бас иіп алғысымды білдіремін. Сіздерге үлкен рахмет. Барша қазақстандық әріптестеріме шын жүректен төл мерекелерімен құттықтаймын. Және Қазақстан ұлттық телеарнасына бүгін жексенбі бағдарламасына шын жүректен алғыс айтамыз. Сіздерге де алғыс айтамыз. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Рахмет үлкен. Иә, денсаулық адамзат үшін баға жетпес байлық. Осы байлықты берекелі етуге бағытталған медицина саласы адамгершіліктің асылы. Жан мен тәнге дәрі іздеген дәрігерлерді бүгінгі мерекесімен шын жүректен тағы бір рет құттықтаса, қымбат телекөрермендер, менің ойымша артық болмайтын сияқты. Ал біз бүгін жексенбі жалғастырамыз. Біздің арнамен Қазақстан ұлттық телеарнасы әр шаңырақта қосылып болсын дейміз. Қымбат телекөрермендер, бала тілі бал дейді қазақ. Балдырғанның балдырынан ең тәтті не бар дейсіздер? Ешнәрсе жоқ шығар, бірақ біздің кішкентай көзқарас Айдардың кейіпкерлерінің сөзі тіпті де балдыр емес. Кәдімгі құлақ түруге тұрарлық ой айтады олар. Қарсы алыңыздар, бүгін бізде 7 жастағы ханшайым Айару Сұлтанова. Ал кеттік. Айару, микрофон саған ұсынайын. Қош келдің. Ала ғой микрофонды. Қал қалай? Жақсы. Көңіл күйің қалай? Жақсы. Ұйқы қанды ғой? Иә. Әдетте жексенбі күні нешеде ойнасың? А? Ұйқы қанбады ау деймін, ә? Қанбады ма ұйқы? Қанбады. Әттең Жансерік. Расымен де, жаман ұйқы қанбады, қайтеміз енді. Таң азаң мен Айаруды оятып алды, е? Бетіңе бір сүйсең бола ма? Е. Болады, е? Әдемі ішіп тұрмысың енді, күйсе болдың ба? Жоқ. Айару, белгілі тележүргізуші, продюсер Баян Есентаева бір жылға сұхбат беруден бас тартты. Не үшін? Білмеймін. Қалай өресің, не үшін бас тартты? Жарайды, келесі сауалға өтейік, ондай болатын болса. Айару, білесің ба, қазіргі уақытта мектеп оқушылары мектепті бітірді. 11-ші сыныпты бітірді. Енді олар не істейді? Университетке барады. Университетке барады. Университетте не істейді ол жақта? Оқуға түсе ма? Білім алады, е? Иә. Енді, қазір Астана қаласында Экспо 2017 халықаралық көрмесі өтіп жатыр. Иә? Бардың ба? Жоқ. Әлі бармадың ба? Қашан барасың? Білмеймін. Білмеймін. Қашан алып барады әкешең сені? Әкең әлі алып бармады ма сені? Жоқ. Барын келе ма? Иә. Ол жақта не бар деп ойлайсың сен? Ол жақта биік-биік ғимараттар, шетелден келген қонақтар, бәрі бар, е? Иә. Бәрі бар. Жарайды, сен бала күнінде ақ серек, көк серек деген ойын ойнадың ба? Иә. Мен бала күнінде ойнадым. Сен ше? Иә. Сен әлі баласың ғой. Иә деп қояды. Үлкен қыз болып өстің ба сен сол кезде қазір? Бойжеттің ба?
әлі бойы жүрген жоқсың. Қандай ойындарды білесің сен? Асық ойнау. Қаттырақ сөйлеші. Асық ойнау. Асық ойнайсың ба сен? Асық ұлдардың ойыны емес па? Тағы да? Тағы қандай ойындарды білесің? Ақсерек, көксерек. Ақсерек, көксерек, сізден бізге, біз кім керек? Кім білесің бе, сен жүгіресің бай қарай, ә? Білесің бе, біздің тілшіміз Айханым осы балалар ойына байланысты, балалардың уақытын тиімді өткізуге байланысты арнайы бейне көрініс дайындады. Көреміз ба? Рұқсат қой. Иә. Рұқсат бересің ба? Иә. Ұрыспайсың ба? Жоқ. Ендеше қымбатты көрермендер, балалардың уақытын тиімді өткізуге арналған бейне топтамаға бірге назар салайық. Балалардың көңіл-күйі керемет. Жазғы демалысты дала кезбей, сауықтыру лагерінде өткізу қандай ғажап. Мұнда еліңіздің түкпір-түкпірінен келген 170-ке жуық оқушы демалуда. Әр топта 30 баладан бар. Лагерде керамика үйірмесі, шахмат, музыка, дизайн сабағы және бейнелеу өнерін меңгеруге мүмкіндік жасалған. Оқушылардың әр қайсысы үйірмелерге қатысып, сол бағытта өз қабілеттерін арттырып, демалыстарын тиімді өткізеді. Жаз жайнатып, күн күлдіріп, біз лагерге барамыз деп, мектеп оқушылары жазғы лагерге асуда. Жазғы демалыс жақсы күндерге толы сәттермен есте қалуы сөзсіз. Жазғы демалыс деген керемет қой, солай ма балалар? Иә! Жазғы лагерь дегеніміз ол жаңа достар, жаңа әсерлер, қызықты ойындар және көтеріңкі көңіл-күй. Міне, бақытты балық шақ деп осыны айтыңыз. Балғын бөбектеріміздің жазғы демалысы сәтті өтсін дейміз. Ал балалар, бүгінгі күндерің ұнады ма сіздерге? Иә! Есте қалғандай болды ма? Иә! Ендеше бүгін қандай күн? Қымбатты телекөрермендер, ал балалардың ойындары жайында бүгінгі біздің кейіпкеріміз, қонағымыз не айтады екен? Оның ойын бірге білейік, жалпы шығармашылығында қандай жаңалықтар болып жатыр? Негізгі мамандығы дәрігер, бірақ қазіргі уақыттағы белгілі әнші әрі композитор. Қазақстан қымбатты телекөрермендер республикасының мәдениет қайраткері бүгін бізде қонақта Нұрлан Еспанов, қарсы алыңыздар! Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Қош келдіңіз. Сәлем, мен таң қалып тұрмаларды көріп. Қалайсыз? Не деген шаш? Тұп-тура менің шашым болды ма? Негізі Нұреке жасыратын жоқ. Қазір оқта ең көп пародия жасалатын адамдардың бірі сіз. Ой, рахмет. Енді амал жоқ, біз де осы шақырдық студияға жігіттерді. Ұнады ма қалай? Ұнады ма? Төрт жігіт бірдей. Иә, мен. Міне, бүгін біздің студиямызда әнші Нұрлан Еспанов бар, актер Нұрлан Еспанов бар, композитор Нұрлан Еспанов бар, тележүргізуші Нұрлан Еспанов бар. Сіз кімсіз? Мен ба? Сіз Жай Нұрлан ғой бүгін. Жай Нұрлан, иә. Осыларды көруші. Иә. Иә, осыларға таң қалып кетуші деп айта салайықшы. Сіз бүгін дәрігер Нұрлан болдыңыз. Бүгін дәрігер Нұрлан. Қолыңыздан келмейтініз жоқ. Негізі менің анам 32 жыл дәрігер болып, құрметті демалысқа шыққан кісі ғой енді. Бірақ енді өз балаларына мынау айтады ғой, укол салмайды. Иә.
уколды мен өзім саламын барлығына үйде. Сол кісіден үйренгем да. Содан соң енді дәрігерлікке сәл жақындығымыз бар. Жалпы. Демек, бүгін енді медицина қызметкерлерінің күні болғаннан кейін өзіңізді арнайы алдыртып отырмыз. Ой, рахмет көп. Қош келдіңіз дейміз. Ой, рахмет көп. Енді дәрігерлерге деген бір лебізіңіз болса, мүмкіндікті пайдаланып. Енді дәрігерлердің әріптестеріңіз. Енді иә, әріптестер дәрігерлердің жақсы бір кешін кеше өткізген болатынбыз. Өзіміз сол дәрігерлердің кешінен келе жатырмыз қазір. Өте ақылат абзал жанда қалай айтсақ болады. Бұл енді жалпы адамзатқа керек кісілер ғой енді. Ауырған кезде ғана іздеп барамыз, ауырмаса ұмытып кетеміз ол кісілерді де. Сол себептен мереке деген жақсы нәрсе бізді анда-санда кездестіріп тұрады. Жалпы бір жылда бір рет болса да көріп тұрамыз ол кісілерді. Жалпы енді әнші ғой деп шақырады, біз оларды дәрігер ғой деп барамыз жалпы. Иә. Сол себептен енді шын жүректен құттықтаймын сіздерді. Біз де шын жүректен құттықтаймыз, құрметті дәрігерлер қауымы, мерекелеріңіз құтты болсын. Нұреке, енді бос уақытта сүйікті іспен айналысу шынымен де жанның рахаты дейді. Оның ішінде қыш құмыра жасау. Расымен қыш құмырамен айналысасыз ба, айналыспайсыз ба? Негізі қыш құмырам... Жасыр, білесің бе? Қыш құмыра. Жігіттер, сіздерге... Мен сіздерге құндарыңыз сөрейін, міне, сіздің ақшаңыз, алыңыз. Сіздің ақшаңыз, міне, сіздіңкі. Болды, жағаласпай, Нұрланға жағаласа берін, дубликаттар керек емес, бізде оригинал ғана алады. Қалыңыздар, болды. Жақсы, рахмет. Барыңыздар. Мынау. Әбден сізді көшірмелер бәле болды енді. Оригинал болып тұрыңызшы өзіңіз. Күлкісі ұқсайды екен ба. Сіздің арқаңызда ақша тауып жүр ғой. Ойбай, менің күлкім көмектесіп жатыр екен мынаған. Кандыр. Менің табиғи күлкім негізі бұл. Барлығы айтады, Нұреке, мына күлкіні сіз қойып ағасыз ғой. Негізі өтірік күлкі ғой дейді. Жалпы бұл менің табиғи күлкім өзі. Осындай бала кезден өсіп. Әрдайым күліп жүріңізші. Иә. Көңіл күйіңіз әрдайым көтеріңкі болсын. Енді біз бос уақытты тиімді өткізудің тағы бір кеңесін ұсынайық. Көрермендер, назар салыңыздар. Мына екі алақанның көмегі және саусақтардың бағыт-бағдар беруі арқылы ғана керемет бір бұйым жасап шығуға болады дегенге сенесіз бе? Ал мен сенем. Сәлеметсіздер ме, Ерболат мырза, қалдарыңыз қалай? Әлі баста маған көрінесіздер, иә? Маған да жасап көмектесесіздер ме? Әрине, көмектесеміз, келіп жайғасыңыз. Мына алдыңызда тұрған саз балшықтан, осы саз балшықтан Қазақстанда өмір сүретін кез келген бір жануар жасап шығуымыз керек. Жануар, иә? Иә, бұл яғни сіздің қолыңыздың икемділігімен ойыңыздың дамытуға өте қатты көмектеседі. Ерболат мырза, бұл негізі біздің байырғы ең әдемі көне өнер түрлерінің бірі. Жалпы қазір Қазақстанда қаншалықты деңгейде дамуы? Бұл қазіргі таңда жастардың арасында, осы балалардың арасында кең тарап келе жатыр бізде. Яғни балалардың қызығушылығы жақсы десек болады. Ермек сазынан қарағанда бұл саз балшықтың пайдасы өте көп. Адамның қолындағы байқасаңыз клеткалардың бәрін оятады. Кейбір балаларға мысалы кальций бірінсе жетпей жатыр дейміз, витаминдер. Витаминнің бәрі осы саз балшықта кальцийдің бар. Осы саз балшықтың жұмыс істеген баланың яғни жатысы сақтау қабілеті өте жақсы болады. Жақсы. Иә, денсаулығына да өте пайдалы. Саз өнері ең алғаш палеолит, неолит дәуірлерінде пайда болды. Ал біздің елімізде өткен ғасырдың 50-ші жылдары өрістей бастады. Сол кездерде өзі тапшы құны шарықтап тұрған қыштан жасалған заттарды бүгінде қалаған уақытымызда өз қолымызбен жасауға мүмкіндігіміз бар. Біз де өзімізді сынап көрейік. Осы екі қолдың көмегімен саз балшықтан қазір құмыра жасап шығарамыз. Құмыра? Иә, бұл қас қағым сәтте. 2-3 минут қана уақыттың көлемінде жасап шығарамыз. Саз балшықтар өзіміздің астанамыздық ма? Қайдан әкелесіз? Саз балшық бұл оңтүстік өңірден әкелінеді. Көбінесе күзгі уақытта жиналады. Яғни өзен көлдерде су тартылған кезде саз балшық шығады, сол жерден бәрін жинап, өңдеп, осы Астана қаласына жеткізіледі. Ерте заманда ең көп табыс табатындардың қатарында керамика өнерінің шеберлері болған. Олар күнделікті тұрмысқа қажетті түрлі ыдыс аяқ пен тұрмыстық заттарды жасап сатқан екен. Орталық Қазақстандағы Алаша хан, Жошы хан, Тараз маңындағы Айша бибі, Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауидің мазарлары осы керамика материалдарымен бекітілген. Ал Жапон халқы қазіргі кезде қыш құю өнерін заманауи өндірісте кеңінен пайдаланады. Құмыраларымыз дайын болды. Енді бұны әдемілеп,
сыртына суреттер салып безендіреміз. Солай ма, балақайлар? Иә. Yeah. Ал кеттік, мен батырға көмектесемін. Кез келген шебердің еңбек жолы осылай басталады. Бүлдіршіндеріміз де жұмыстарын аяқтап қалған сияқты. О, не деген керемет, көп рахмет. Қымбатты телекөрермендер, бұл біздің бағдарламамыздың аты жазылған құмыра. Бүгін жексенбі. Демалыстарыңыз сәтті өтсін, пайдалы өтсін. Бүгін жексенбі. Нұреке, деймді, үйде журнал оқуға уақыт жоқ па, қалай? Не деген бақыт шансыңдар, е? Мынау бүгін жексенбінің журнал шығарып қойыпсыңдар ғой. Енді қазір дамыған заман, жеке журнал шығарып жатырмыз. Негізі қуанып жатырмын мен көріп. Негізі осындай болу керек қой, бағдарламаның өзі. Барлық жағынан қимылдау керек та. Бұның жаңалығы журналда шығу керек. Енді мынау жарнама деген жақсы нәрсе ғой. Мұның ішінде енді сізде Құдай қаласа алдағы уақытта енесіз, журналдың ішіне сіздің де сұхбатыңызды түгелдей осы журналдың ішіне енгіземіз. Суреттер әдемі екен деген. Суреттер өте әдемі. Эксклюзив. Суреттер бұны атақты фотограф Ардақ Сәтбаев түсірген суреттер. Енді ол жігітті мойындауымыз керек қой енді. Ардақ танимыз. Ардақтың суреттері өте сапалы негізі. Иә. Нұреке, шығармашылықта қандай жаңалықтар болып жатыр? Әңгімеден айта отырайық. Шығармашылықта жаңалықтар көп. Осы күзде Құдай қаласа мен творчестволық кешім берсем ба деп отырмын, есеп беру концертімді. Екі концерт берсем ба деп отырмын. Біреуін осы Астанада, біреуін Алматыда. Өйткені бұның бір құпиясы бар. Бұның бір кереметі бар, негізі Жансерік. Біз ойлана келе, балалардың барлығын жинадым мен басында. Негізі өзімнің творчестволық кешім берсем қалай деп едім. Сөйтіп балалар айтты, Нұреке, сіз де әншісіз ғой, бермейсіз бе деп еді. Бірақ ойландым, менің тыңдарманым бар ма, жоқ па? Мен творчестволық кеш берсем, келе ма, келмей ма? Осыдан пәленбай жыл бұрын көптеген әншілерге жазған әндерін жинап, творчестволық кеш берген болатынмын. Осы Қазақстан телеарнасы түсіріп көрсеткен болатын жақсылап. Енді өзім ойланып қалдым да, Алматыдағының бірінші бөлімін композиторлығыма беріп, екінші бөлімде толықтай өзім айтып шықсам деп отырмын. Ал бұның бір құпиясы, бірінші концертті Алматыдағы жас әншілермен өткізсем. Бірінші бөлімін жас әншілерге берсем, өзім жазған әндерден композиторлығым жас әншілерге берсем тізгінін. Ал Астанадағы концерттің тізгінін бірінші бөлімін үлкен әншілерге берсем деп отырмын да. Мықты идея. Сонда енді соны екі арнаға түсіргізсем деп отырмын мен. Екі арнаға. Өйткені бірдей концерт екі арнадан кетсе қызық болмай қалады ғой. Сол себепті ары ойланып, бері ойланып, солай шештік өзімізді. Екі түрлі бағытта керемет. Екі түрлі бағытта жасайын деп отырмын. Бізге хабарласқан көрермен бар, біз байланысқа қосып үлгерейік, тікелей эфирдеміз. Қайырлы таң, тыңдап отырмыз өзіңізді. Қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Аха, есіңіз кім болды? Қай өңірден хабарласып отырсыз? Менің есімім Кенжеәлі. Аха. Кенжеәлі, ассалаумағалейкум. Меңдіқара ауданынан хабарласып отырмын. Өте қуаныштымыз. Сомен, Кенжеәлі, қалай? Сауалға жауап береміз бе, жоғарыда сауал қоясыз ба? Сауалға жауап бергеннен бұрын мынау бүгінгі ақ халатты абзал жандарды мейрамдарымен құттықтап жүрсем. Иә, Нұрекеңді құттықтап қойыңыз. Иә, Нұрекеңді де рахмет, Кенжеке. Дәрігер ғой, мейрамдары құтты болсын. Аха. Денсаулықтары мықты болсын. Әрқашан да табыстарға жете берсін. Рахмет. Енді күн сауалын өтейік. Жан ауырса, тән азады. Қайғы басса, жан азады. Қайғы басса, жан азады. Бәрекелді. Сіз бірінші сауалға дұрыс жауап бердіңіз. Шын жүректен құттықтаймыз. Енді бізде екінші сауал бар. Ақсұлтан Аманбаев деген кім? Ақсұлтан Аманбаев, егер қателеспесем, Қазақстан Қазақ КСР-нің соңғы денсаулық министрі, былайша айтқанда, тәуелсіз Қазақстанның бірінші денсаулық министрі. Тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш бірінші министрі. Ай, бәрекелді. Біз сізді шын жүректен құттықтаймыз. Міне. Рахмет. Кенжеәлі хабарласты, екі бірдей сауалға дұрыс жауап берді. Және бізде төрде тұрған, міне қазір режиссер көрсетсем, төрде тұрған қымбатты телекөрермен керемет. Мына енді Кенжеәлі жан-жарына сыйлайтын шығар, Нұреке, менің ойымша. Енді Кенжекең кеңес дәуірін көрген азамат қой. Біліп отыр ғой барлығын. Мына біле ме екен енді ол кісі? Ол кісі біледі бұны. Мына не екен біле ме екен? Бұны иә. Бұны түсіну ауыр емес, Кенжеке. Мына енді үйдегі жеңгеме өте керек нәрсе. Иә. Иә. Үйде манты пельмен жақсы көрсеңіздер. Өте, мен де мына аспаз мамандығын бітірген ғой, 4 жыл оқып. Аспаз? Иә, бірінші училищеде. Бұны мен жақсы білем. Менің қолым кетіп қала жаздаған бұның үлкеніне. Мына үлкен жаңағы жерлерде жаңағы үлкен-үлкен етті жаңағы саласың ғой мынаның ішіне. Сонда бір ағаш болады, ағашпен итеріп тұру керек та, етті. Мен қолым салам деп қолым кетіп қала жаздаған сәлім маған. Мына енді керемет зат негізі. Мына негізі электронды, Кенжеәлі.
тоққа ұсқас, еттерді барлық көкөніс, жемішелік бәрі іше саласыз, өзі турап, кереметте сізге фарш дайындап береді. Не фарш дайындап? Болды, ары қарай мәнті дайындайсыз ба? Бірақ қолыңызда байлаңыз, кенжеге, қолыңызда байлаңыз, мен басынан өткенім бол. Қолыңызда байлаңыз. Енді құтты болсын дейміз кенжелерге, өзіңізге тағы да бір сауалымыз. Қазіргі уақытта біздің зілтемірші спортшыларымыз жетерлік. Бірақ қой көтеріп жүрген адамдарды білесіз ба? Қой көтеріп жүрген. Қой көтеріп жүрген. Қой көтеріп жүрген менің інім көтереді негізі. Былайша, былайша көп көтереді өте. Шамамен. Бұрын соңда енді Наурыз болатын ауылда, Наурыз. Сонда Наурызда олар әдеге бөліні болатын екі жаққа. Сөйтіп күрес болса да күреске қатысады, олар бірге күреседі, сен жеңілесің, сен жеңесің деп айтып қояды бірін-біріне. Сөйтіп жәнлігі қой көтеретінде болатын ау. Бірақ қиын, бір қиын спорт бар тұғын. Мынау енді сыртын тазалап қояды ғой ағаштың. Иә, иә. Қойып қояды, соған шығу, ол сыйлық іліп қояды төбесіне. Соған ғана шыға алмайтын. Қанша рет көтереді шамамен айтыңызшы? Бір енді көп емес, енді бір 30 шақты рет көтереді. Бізде әзірге рекорд 141. 141? Арық қой шығару мүмкін. Жоқ. 50 келі шамасындағы, 40-50 келі шамасындағы 141 рет көтеріп рекорд орнатып тұрмыз. Әзірге біздің бағдарламада. Дегенмен тағы да біраз қазақ жігіттер қой көтерген екен, бірге көрейік. Иә. Ал кеттік. Армысыздар, бүгін жексенбі. Біздің бағдарламадағы қазақтың ұлттық ойыны қой көтеру сайысын жалғастырамыз. Бүгін бізде кезекті қой көтеру сайысының қатысушылары Қапура деген жігіт Қарағанды қаласынан, одан кейін Болатбек Көкшетау, және де Төлеген Түркістан қаласынан. Біздің қатысушылар Қапураға көмектесіп жіберсін. Қойымыз асау сияқты қымбатты көрермен қараңыздар. Ал бастадық. Күннің ыстығында қойды көтеру де оңай емес. Ал Қапура, ауыр емес па, қалай? Жоқ, нормаль. Бастаймыз ба? Дайынбыз ба? Ендеше кеттік. Бір. Толығымен отырамыз. Міне, бір. Екі. Он. Қалай, Қапура? Болады, жақсы. Болады ма? Ауыр емес па? Жоқ, жоқ. Асау емес па, қой? Асау, асау, қой. Асау ма, сықтап жатқан жоқсың ба? Терлеп отырық. Кеттік, кеттік, жалғастырамыз. Кеттік, 15, қойдың басы. 15, осымен тоқтайсың ба? Сенімсің ба? Басты тоқтаймыз ғой. Тоқтаймыз. Қапура деген жігіт 15 рет көтеріп қымбатты көрмен, ал жарайсың. Ал біздің ойынымызды кезекті қатысушысы көкшетаулық Болатбек. Болатбек, қалай, қой ауыр емес па? Болат негізі, нормально. Қой сенің басыңды иіскеп жатқан сияқты, иә? Сыпырып қалған ғой. Ал бастаймыз ба? Бастайық. Ал кеттік. Бір. Екі. Асауланып жатыр, асауланып жатыр. Қойымыз асау екен, қымбатты көрермен қараңыздар. Қой өзіңнен үлкен сияқты ғой, Болатбек. Айтпа. Қой өзіңнен үлкен сияқты. Ал кеттік. Сегіз. Он, қараңыздар, он рет көтерді. Міне, бойы кішкентай болса да, міне, 11. 12. 12. 12, ән тұру да қиын болып жатыр. 13. Қозып жатыр. Ал бүгінгі ойынымыздың ең соңғы қатысушысы Төлеген түркістандық жігіт. Ал Төлеген, дайынсың ба? Қанша рет көтересің? Бұйыртқан көреміз. Ал бастаймыз ба? Бастадық. Кеттік. Бір. Отыз үш. Отыз төрт. Елу алты рет көтерген бізде Төлеген деген жігіт түркістандық. Ал қошемет, жарайсың. Бүгінгі қой көтеру сайысын қорытындыладық. Келген қатысушыларымыз Қарағанды қаласынан, Түркістан және Көкшетау қаласынан үш бірдей батырларымыз болды. Олар Қапура, Болатбек және де бүгінгі жеңімпаз Төлеген батыр. Төлеген 56 рет көтеріп. Бүгінгі байқауды қорытындылады. Осы байқаудың қорытындысын біз ұлттық арнада бүгін жексенбі бағдарламасында 9 шілде күні бірге анықтайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ұлттық ойындарды бірге жаңғырта берейік.
Bulumante misore. Angra! Sua! Terra! Sua! Oho! Sia si ale. Oh, sia si o si tai. Sia si ale. Oh, sia si o si tai. Asangita nai. Asangita nai. No sia si ale. Oh, terra, sua, abai, sua. One last one. Қазнеттің жұлдызына айналған Папуа жаңа Гвинеяның өкілдері. Қош келдіңіздер. Welcome to Казахстан. How are you? Қалдарыңыз қалай? Қазақстан қалай екен? Көңіл күй жақсы ма? Very nice. Қазақстан, nice place. Рахмет, Қазақстан. Қазақстан. Мұндай елді көргенімізге бақыттымыз шынымен. Рахмет, Астана. Иә, өздеріңізді Қазақстанда көргеніміз өте қуаныштымыз. Енді экспоға келдіңіздер. Қалай өтіп жатыр экспо? Экспо Бадюре, Корно Бадюреде. Экспо тамаша өтіп жатыр. Қандай көңіл күйде сөйледі? Экспо-дан қандай әсер алдыңыздар? Сол жайында сұрағым келіп тұр. Қазақстан қалай екен? Қазақтар қонақ жай екен, бізді бауырап алды. Мұнда шақырту алғанымызға қатты қуандық. Көп-көп рахмет сіздерге. Иә, бізде өздеріңізді, біздің студиямызды көргеніміз қалашы, бірге неге қалдыңыз қам білдем. Мен таң қалып тұрым, қалай қазақша түсініп отырмын мына кісілер. Енді бұл кісілер барлығын түсінеді негізі. Біз алдын ала сұрақтардың барлығын аздап болса да ақылдасып сөйлескен болатынбыз. Иә, мынау менің қызым қашып кетті көріп бұл кісілерді. Неге? Білмеймін енді. Маған ешқандай бір қорқыныш толтырып тұрған жоқ. Бірақ Астанаға қыста келсе енді сіздердің ұлттық киімдеріңіз ба мынау? Ұлттық киім ғой мынау, ре, мынау негізі ұлттық киімдер ғой. Бұны тойдумада кесіздер ғой, иә? Бұл біздің ұлттық киім. Ритуалдық. Тойтумалар мерекеде ғана киеміз. Біздің елде мыңнан астам мәдениет тоғысқан. Олардың барлығын айтып беру мүмкін емес. Ал біздің ерекшелігімізді мына киімдерімізден және ритуалдық биден байқадыңыздар. Киімдер маған ерекше әсер беріп тұр. Маған әсер беріп тұр. Мына киім шіли қымбат емес қой негізі. Енді шіли қымбат емес расында. Шіли қымбат емес, бірақ енді бас киімдер әдемі екен енді. Бас киімдер әдемі солар. Бойлары жалпы. Енді қазақ жұртына деген ізгі лебіздеріңіз болса, бүгін бізде береке. Міне экспо кереметтей халықаралық көрмесі өтіп жатыр. Медицина күні, соған байланысты сіздердің мерекелеріңізбен құттықтасаңыздар қазақ елін. Біз қазақ халқына үлкен рахмет айтамыз. Патя, экспо, патя. Экспоны көріп қуанып жатырмыз. Бақыттымыз біз. Иә, сіздерге көп рахмет. Шын жүректен біз сіздерге алғыс айтамыз. Көп-көп рахмет. Мен көп сөйлейтінім таң қалып тұрған күйі тұрып қалдым ғой мен бұл кісілерді көріп негізі. Сол мен айтамын, Нұрекен өмірде негізі көп сөйлеп, барлық жерде әңгімесін айтып жүріп. Иә, бұл мәселені көріп таң қалып тұрмын, сөздің ішіне керек қой, өзім ойланып тұрмын. Мына жапырақтарды көріп артындағы жүзі таң қалып тұр, мен артын қарап жатырмын қайда бүйтіп. Қойыңызшы. Сіздерге көп рахмет, біз сіздерді шығарып саламыз. Көп рахмет. Көп рахмет, біз сіздерге алғыс айтамыз. Рахмет көп. Рахмет көп. Рахмет, thank you very much. Thank you very much. Very much. 1, 2, 3, 4 дейді. 1, 2, 3 дейді. Бай. Мен де кете берейін бұл үстіктен. Мен таң қалып қалдым. Негізі менің қызым қашып кетті бұлар көріп. Қорықты ма? Иә, қорқып кетті. Бұл негізі? Сыпырғы
Мұншаға сөзі спорт сияқты екен артындағы. Енді олар қамыстан жасалған ұлттық киім ғой. Ұлттық киімдер ғой. Ұлттық киімдер жақсы екен деймін де, табиғаттан алып кие бересің де. Бізде тоқып, арнайы тігіп кимесең болмайды ғой. Біздің ұлттық киімге жылқы сою керек, қой сою керек, міндетті түрде. Терісін алу керек, жүнін алу керек, илеу керек, тоқу керек. Бұларда рахат. Бұлар енді менің ойымша анау экзотикалық табиғатта өмір сүргеннен кейін енді амал жоқ, сол қамысты болсын, кез келген жерден басындағыларында көрдіңіз ғой, көрдіңіз. Біраз қырғауылдың қанын ішкен ғой мына кісілер. Біраз қырғауылмен иә, жанталасып тұрып, жанталасып тұрып, жандарын алған ғой. Бірақ бұларда да қырғауыл бар екеніне таң қалып тұрмын да мен. Өзім. Есімеген елді көп деген осы. Жүре берсең көре бересің. Ал технология әлемінде тіпті жаңалықтар өте көп қазіргі уақытта. Күннен біз білмейтін адам ұшатын дейді, біресе аспанда ұшып жүресің, бірде анда, бірде мында. Технология әлеміндегі жаңалықтар қайта қайдарынан бірге көрейік. Армысыздар, сіздермен Ақниет Балтанованың қайта қайдары. Соңғы технологиялық жаңалықтарға шолу жасаймыз. Назар салыңыздар. Сонымен біз бүгін NVIDIA Fridge тоңазытқышы жайында, ақылды жәшіктер туралы, Power Ray гаджеті жөнінде сөз қозғаймыз. Алдымен балық аулайтын құрылғының ерекшелігіне тоқталайық. Power Vision компаниясы өзінің Power Ray атты жаңа технологиясын сынды. Оның басты артықшылығы балық аулай білуінде. Ол үшін сіз су астына аппаратты жіберіп, өз гаджетіңіз арқылы қай балықты аулағыңыз келетінін көрсетесіз. Сол кезде оның көк түсті белгісі жанып, сізге дабыл қағады. Сол сәтте сіз балықты ілмек арқылы су бетіне шығарып ала аласыз. Осылайша өзіңіз қалаған балық тұқымдастарды аулауға болады. Сондай-ақ бұл құрылғы 80 метр тереңдікке дейін түсіп, балық тар туралы мәлімет береді. Сіз оны көз немесе саусақ қимылдарымен басқара аласыз. Өндірушілер әзірге қаражат мөлшерін нақтылаған жоқ. Мәссаған. Массиве толып кетті ғой. Бұның бәріне мен ақшам жетпейді ау. Қайсысын алам енді? Енді таңдап алған тауарларыңызды есептеп, әуре болмайсыз. Сізге ақылды жәшіктер көмектеседі. Panasonic корпорациясы дүкендерге арналған ақылды жәшіктер ойлап шығарды. Ол кассирдің де, кеңес берушінің де қызметін атқара алады. Корзинаның ішінде ерекше сенсор орналасқан. Аталмыш аппарат сіздің алған тауарларыңыздың тізімі мен бағасын толығымен көрсетіп береді. Керекті жабдықтарыңызды алғаннан кейін кассаға апарып, ақысын төлесеңіз болғаны. Ақылды жәшік сізге қолғабыс етіп, тіпті алған тауарларыңызды қалташаларға салып, дайындап береді. SST Technologies компаниясы NVIDIA Fridge деп аталатын сөмке тоңазытқыш ойлап тапты. Ол табиғат аясында демалысқа шығушылар мен ұзақ сапарға аттанатындар үшін таптырмас құрал. Сонымен қатар ол қол сөмкеге де, сүйретпе сөмкеге де айнала алады. Бұл тоңазытқыш арқылы телефоныңызды қуаттауға болады. Және оны тоңазытқыштан бөлек, шағын мұздатқыш ретінде де пайдалана аласыз. Ол үшін өзіңізге қажетті градус мөлшерін таңдасаңыз жеткілікті. Аталмыш сөмкенің салмақ сыйымдылығына қарай екі түрі бар. 9 және 18 келілік. Нарықтағы құны $560 $800 дейін. Бүгінгі ақпараттар легосындай. Амандықта жүздескенше. Жексенбіні тікелей бері жалғастырамыз, ал бүгін жексенбіде бүгін кейіпкер, белгілі композитор, әнші Нұрлан Испанов. Рахмет, рахмет, рахмет. Рахмет. Қалай көңіл күй? Көңіл күй жақсы. Мен суреттерді көріп таң қалып тұрмын да негізі. Мен жасыр саған қарайсам, ой сурет көріп қалып отырмын да. Мына ескі суреттерім ар жағында екен да. Ұялып кетемін мен. Ескі суреттерде бір шоу жасайсың осы сәтті пайдаланып. Мына суретті көрсем, осы суретті көрсем ұялып кетемін. Бұл менің екі қызым мен балам үлкен. Қызым қазір күйеуге тиіп кетті, Олжас пен Айгерім. Олжас пен Айгерім. Мына сіз мына жерде. Мен Шымкентке, Шымқалаға жаңадан көшіп келген кезімде. Жас кезіңізде әдемі болыпсыз рас. Мына мен де осы жерде Алматыда. Алматыда мына жарнамаға түскен болатын. Қазір қартайып қалыпсыз енді. Енді иә, қазір қартайдым. Мынау да менше жас кезім. Білмеймін. Нұреке деймін да. Нұрлан аға, қазір осы өмір деген негізі әділетсіз ғой. Негізі. Мысалы, келісесіз бе әділетсіз десе? Әділетсіз. Өйткені мысалы, Жансерік деген атақты адамдар жоқ та, Нұрлан дегендер көп қой.
Енді білмеймін мен, нұр деген сөз жүрген жердің бәрі нұрланып тұратын болған екен. Нұрдан басталсын, үйде бір жақсылықтың бір нұры болсын деп қоя беретін болған ғой. Ал Нұрлан деген аттастарыңызды атап шығыңызшы, кімдер бар бізде? Нұрлан Абдуллин. Нұрлан Өнербаев. Нұрлан Өнербаев. Нұрлан мен Мұраттағы Нұрлан. Нұрлан мен Мұраттағы Нұрлан. Нұрлан Әмір. Иә. Ағамыз Нұрлан Албан. Нұрлан Албан. Иә. Көп қой енді. Және айта берсек. Менің әріптесім. Иә, Нұрлан Қоянбаев. Нұрлан Қоянбаев. Нұрлан Қоянбаев бізге бір минут айдарына сұхбат берген болатын. Нұрланның өзі сұрақ қойды, ал біз Нұрланға сұрақ қойып көрдік. Көреміз ба? Көрейік. Ал кеттік, бір минут айдары. Ақ таңда ақ тілекпен оянған көрермен армысыздар. Эфирде бір минут айдары. Бізде уақыт тымас, сол уақытты үнемдеп отандық әзіз қақшы, танымал шоумен Нұрлан Қоянбаевпен сұхбаттасайық. Нұрлан мырза, қал жағдайыңыз қалай? Жақсы, Бекболат, өзің? Рахмет, жақсы. Жалпы адамдар әр нәрсенің уақытысымен дейді, бірақ уақыт тек кетуде. Біз сол уақытты кетірмей, бір минуттың ішінде сұхбаттасып үлгереміз бе? Білмеймін, ол өзіңізге байланысты. Жалпы сіз дайынсыз ба? Дайынмын. Ендеше бастадық. Туған жеріңіз? Қызылорда облысы, Шиелі ауданы, Қамсуат көшесі, Шыныбек ықшам ауданы. Әр минут сайын кімді ойлайсыз? Ұлымды, қызымды. Жақсы. Қазақ хандығы кімдер? Жәнібек пен Керей. Әлемдегі нөмірі бірінші адам? Екі адам, ата-анам. Жасыл адамдарды көргенде не істеу керек? Жасыл адамдарды көрген кезде тоқтау керек. Үнемі дұрыс айтылмайтын сөз? Аняқ, мұняқ. Бизнесті қалай жасау керек? Бизнесті по-казахски жасау керек. Казахски жасау керек. Жақсы болып мен жасап көргем деп. Жалпы бала кезіңізде немесе қазір болсын, тегіңізден ұялып қостырғыңыз келген кезеңдер болды ма? Фамилиям деп кішкентай кезімде, мектеп кезімде неге мен фамилиям Қоянбаев деп ата-анам сұраған кез болған. Бірақ өзіме қатты ұнайды, өйткені атамның аты Қоянбай. Есте сақтау қабілетіңіз қандай деңгейде? Керемет деп айта алмаймын, өйткені көптеген нәрсені ұмытып кетемін. Өйткені өнер адам болғаннан кейін ойланып жүреміз, әр жобаны қалай жасаймыз, киноны қалай түсіреміз деп. Сондықтан да кейбір кездесулерге кешігіп қалатыным бар, кешірім сұраймын. Түнгі студияда қонақта болмаған адам? Болмағандар енді көп, өзім болған жоқпын. Ешкім шақырмайды. Жексенбі күні таңғы уақытта не істейсіз? Ұйықтаймын. Бірақ енді осы сұхбаттан кейін бүгін жексенбіні көремін. Көресіз бе? Міндетті түрде. Сөз беремін. Уәде. Бізде жас жүргізіп келе жатқан тележүргізушілерге айтар кеңесіңіз? Кеңесім осындай сұхбаттарың көп болсын. Рахмет. Жалпы бағдарламалардың рейтингін көтеру үшін не істеу керек? Еңбек. Әрине еңбек, және де әр бағдарламаның өзінің концепциясы болады, заңдылығы болады. Сол заңдылықпен жұмыс істеу керек. Рахмет. Нұрлан аға, бір минуттың ішінде жарысып сұхбаттасып үлгердік, ал енді осы сұхбаттан алған әсеріңізді мына смайликтер арқылы бейнелеп, ішкі көңіл күйіңізбен біздің көрермендермен бөлісіңіз. Мына біздің көрермендерге бүгін жексенбі бағдарламасының көрермендеріне арнаймын. Мөлдір, дайынсың ба? Иә. Баста. Мама, папа, дайынсыздар ма? Дайынбыз. Бірінші сұрақ, қалай таныстыңыздар? Айтып берсе енді жанар. Мен сөйлеймін. Мектепте оқып жүрген кезде папаң асханада. Қоймай қойды. Жоқ, мен аспазшыны бітіріп, сол жерге практикаға барған ғой. Практикаға келдім. Сол кезде танысып, нан турап тұрып көріп қалып бұл қызды. Сол уақыттан бастап, иә? Кеттік келесі сабақ. Қашан үйлендіңіздер? 3-ші желтоқсан. 94-ші жылы. 94-ші жыл, 3-ші жыл 90. Кеттік. Қазіргі тұрып жатқан үйді қаншаға сатып алдыңыздар? Ал керек болса. Ой, баяу. Қазіргі тұрып жатқан шілей қымбат емес, бір 100 мың доллардың үсті ғой. 100 мың доллардың үсті. Иә, 100 мың доллардың үсті. Шілей қымбат емес, көрдің ба? Кеттік. Мама, өмірдегі асқақ арманыңыз қандай? Барлықтарың аман есен өсіп жеткендерін көрсем болды ғой. Аман есен жүріңдер дейді, көрдің ба? Ұзату. Папа, әкеңіздің атасының ұлы саған кім болды? Кімнің? Әкеңіздің атасының ұлы сізге кім болады? Әкемнің атасының ұлы? Ойбай, енді мен туысқаным ғой, ең жақын туысқаным ғой енді. Менің ағам ғой. Енді әкемнің атасының ұлы? Әкеңіздің
Атасының ұлы. Атаң болады. Ойбай, енді әкем болады бір жетінен. Мүмкін ол әкем болып қалады жырқайықтан енді бір жетінен. Енді әкем жақын досқаным ғой енді мен. Сіздің атаңыз болады. Иә, менің атам болады. Иә, жақсы кеттік арғыдай. Мама, Хадия деген есім нені білдіреді? Хадия Алланың берген сыйлығы. Алланың берген сыйлығы, кеттік. Папа, қашан жаңа хит жазасыз? Қол тимей жүр. Енді дұрыс 3 жылдай болды. Ән жазбай қойдым қазір. Мына соңғы жазып берген әнім Нұрмұқасан тобына. Екі жүрек деген қаналмайды ғашықтар қанатын сөйтіп Абай Бегейге қинамашы сен мені деген. Қинамашы сен мені. Сол екі ағын. Екі ағын. Кеттік ары қарай. Мама, папам неге жаңа бейнебаян түсірмейді? Ақша жоқ деген. Қаражат болмайды. Қаражат болмайды. Кеттік ал. Папа, мамамның бойында асыл қасиеттерді атаңыз. Сөйлемейді. Сөйлемейді. Қаяқтан келдім деп сұрамайды, қаяқ жүрсің демейді. Өнер адамына нағыз керек осы. Нағыз керек, дұрыс айтасыз. Кеттік. Мама, папамның бойындағы теріс қылықтарды атаңыз. Теріс қылықта. Айта бер, айта бер, айта бер. Рұқсат, бүгін рұқсат. Есіме түсіре алмай қалдым ба? Көп сөйлейді десе. Үйде көп сөйлемейді ол. Энерджайзер. Иә. Энерджайзер. Шаршамайды, иә? Көп болмайды. Шаршамайды. Үйде жатсам бұл шығады. Кетсейші, кетсейші. Жақсы, ол керісі жақсы қасиет. Кеттік ары қарай. Папа, үй шаруасында қандай жұмыстарды атқарасыз? Ешқандай. Ешқандай. Кеттік. Ешқандай. Мама, папамның соңғы оқыған кітабын атаңыз. Атаңыз. Атаңыз? Не оқыды, Нұрекең, соңғы? Инсан. Оқымаған. Жарайды, кеттік ары қарай. Абай жолына көшпенділерді оқы. Кеттік ары. Екеуміз ренжіскенде татуласу үшін алғашқы қадамды кім жасайды? Ортақ сауал. Екеуміз ренжіскенде алғашқы қадамды кім жасайды? Әкем бірінші сөйлеп қояды. Нұрекең ер азамат ренжісі. Ренжімеймін. Ақкөңілсіз ғой? Иә, ақкөңілмін. Өзім сөйлеп қоямын. Өзім сөйлеп қоямын негізі. Бірақ мойындамаймын, бірақ сөйлеп қоямын да. Папа, мамамның сүйікті тағамы қандай? Білмеймін, соңғы кезде әйтеуір, соңғы кезде лағманға жақын болып жүр ғой. Кеттік ары қарай. Мама, өмірлік ұстанымыңыз қандай? Ұстанымы сол ғой жаңағы. Иә. Ләж болса ешкім ренжітпеу. Иә, мүмкіндік болса бала шағаны аман есен жеткізу. Иә, жеткізу. Жалғастырамыз. Папа, маған осы бағдарламаға қатысқаным үшін қандай сыйлық әкелесіз? Астанаға келгеннен өзі сыйлық қойсын қызым ау. Астанаға алып келдік қой сені. Самолетпен ұшырып алып келдік сені, көрдің ба? Бұның өзі үлкен сыйлық. Астананы бірінші рет көріп тұр. Бәйтеректі де бірінші рет көрді бүгін. Жалғастырамыз. Мама, папамның хит әндерін атаңыз. Хит әндерін? Аттарын білмеймін ғой. Аппақ орамалың басыңа киген. Енді қыздарай ұзатқа жазған әндерді айтсайшы. Қос қарлығаш. Қос қарлығаш. Көп қой, кел жаным. Ал кеттік ары қарай. Тікелей эфирді пайдаланып, кімге сәлем жолдағыларыңыз келеді? Енді мен ба? Анама? Анаңызға? Анам көріп отқан шығар. Әлі апай, өйткені неге анам деп айтқаным, анам өйткені ақылат абзал жан. 32 жыл айттым ғой. Сол салада жұмыс істеп, құрметті демалысқа шыққан кісі, сол себепті анама сәлем жолдаймын мен. Аман болыңыз. Шын жүректен мерекесі құттықтаймын. Сіз кімге сәлем жолдайсыз? Сол барлық туысқандарға. Туған туыстарға. Балаларыма, анамызға. Ал мөлдір сенде де мүмкіндік бар. Кімге сәлем жолдайсың? Кластастарыма. Иә. Мөлдір қалам деп отыр ғой жүргізуші болып осы жерге жасырды. Иә, қымбат телекөрермендер, бүгін бізде қонақта таныстырып өтейін. Ресми тұрғыда әнші, композитор, продюсер Нұрлан Еспановтың отбасы, әулеті, жан жары, сүйіктісі Жанар Еспанова. Сондай ақ Хадия бізде кішкентай ғана, және мен жандағы тележүргізуші бүгін маған әріптес болған Мөлдір. Нұреке, негізі төрт қой, төрт бала қойды, иә? Иә, иә. Менде үлкені Айгерім, қыз қашықты, мені көрсетіп жатыр. Мен шеше кезінен сүйіп жатқан. Содан соң ұлым. Олжас. Ұлым енді Олжас. Қыздардың барлығы ғашық енді Олжасқа. Одан Мөлдір. Мен айтып қойым маған тартқан деп. Содан соң Мөлдір. Сосын мынау кішкентай қызым Хадия. Және жуырда ғана ата болдыңыз. Бауы берік болсын немереңіздің. Әлихан деген немерелі болды. Сізді ата деген қимаймыз. Енді қайтеміз енді. Уақыт зымырап өтіп бара тұр ғой. Кеш, Хадия, мен жанына кеш кел. Хадия, мұма деші бар. Қашты қолды. Ялды. Ялды батыр енді, қыз ғой енді. Бізге хабарласқан көрмен бар екен. Көкшетаудан Гүлнұр. Сәлеметсіз бе, Гүлнұр? Сәлеметсіздер ме? Аха, қалыңыз қалай? Рахмет, жақсы. Бүгін сіздердің бағдарламаларыңызды көріп қуанышты болып отырмын. Рахмет.
Мен рұқсат берсеңіздер, Нұрлан ағаға үлкен алғыс айтайын деп едім. Аға, не үшін? А? Не үшін? Сізге ән жазып беріп еді? Ол кісінің шығармашылығы маған өте қатты ұнайды. Өлеңдерін сүйіп тыңдаймын. Және бүгін осы сіздердің бағдарламаларыңызда отбасымен көріп қуанып отырмын. Немерелі болған естіп отырмын. Қуаныш. Құтты болсын Нұрлан аға. Рахмет көп-көп сізге де. Жұғысты болсын сізге. Амин. Құдай қаласа, осы бізді қуандып сол Алихан балаңызден бірге өлең айтыңыз сахнада. Ой, рахмет, рахмет, рахмет. Сол күнге жеткізсін енді. Мынау енді Жансеріктің бағдарламасына келіп өзімізде қуанып отырмыз. Сіздердің дауыстарыңызды естіп. Әйтеуір, міне, Хадияның өзі бүгін жексенбі журналын ұстап тұр қолында. Көрдіңіздер, оқып отыр. Қызы көріп жатыр. Енді ата болған қалай екен? Әке болғаннан сезім бөлек шығар. Иә, сезім бөлек. Мен басында мен кішкентай балаларға қарай алмаймын да өзім. Мен көзім тиіп қала ма деп қорқамын. Содан соң кеше 3.5 ай болып қалғаннан кейін бірақ көрдім. Сүйсем әп әдемі. Алихан немереміз. Мынау Хадия қызғанып оны. Оның қасына барсақ мынау тартады. Ол жаққа барсақ ол енді демей жатады. Сол себептен де өзімізде де кішкентай бар болғаннан кейін кішкентайлардың қадірін жақсы түсінеміз ғой. Жалпы. Сол себепті мынау енді барлығыңызға жұғысты болсын. Жалпы енді мені жас ата дейді, барлығы қимайды. Нұреке сіз ұқсамайсыз, Нұреке сіз ұқсамайсыз деп жатады. Сол себептен де ұқсауға тырысып жатырмыз барынша. Қазір енді күйеу балама жақсы бір сыйлық алып қойдым. Қандай сыйлық? Күйеу балам болғаннан кейін іздейді екенсің. Сыйлық апардым деп тұрады екен. Сол жаққа енді пайғамбар да күйеу балам жақсы көрінгім деп тұрады екен. Өте құдаларым жақсы кісілер. Күйеу балам чемпион Мира. Құдайға шүкір. Неден? Жалғыз. Біздің төбелестен ғой сол шеңелдегі. Чемпион мерді көп қойды. Жоқ, тайквандо. Тайквандо. Я Вьетнамда болған екен. Енді өзім қуаныштымын. Біз енді чемпион мира болмасақ та, әйтеуір мынау енді ана жағынан, мына жағынан демей ақ қояйық. Енді ән жағынан кішкене әйтеуір чемпион болғанымыз бар енді. Енді өзім немерелі болдым, барлығына жұғысты болсын дегім келеді. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Расымен де ақкөңіл адамның қатарынансыз өзіңіз. Көптеген өнер адамдар айтып жатады, енді Нұрекеңмен жолықсақ бір өмір сүргіміз келіп кетеді. Расымен де ақкөңіл аузын аша жүрегі көрініп тұрады дейді. Расымен солай. Енді жеңгеге сауалым бар. Өнер адамның жан-жары болу, тіпті көп балалы ана атану расымен де қиын. Жалпы осы өмірдің бейнеті мен зейнетін. Неде отбасылық өмірдің жалпы бейнеті мен зейнетін айтып берсеңіз. Отбасылық өмірдің енді өнер адам жан-жары болу қиын емес. Сен үйреніп қалдық уже. Жүреміз. Тыңдасқаныңыздан кейін. Іздемейді та? Бір жақсы. Іздемейді. Енді жүрек шіркін зайрап тұр, Құдайды байлап тұр дейді ғой. Сұрақты есіме шығып кетті. Өнер адамының жан-жары бұл қаншалықты қиын. Одан қалса сіз енді 4 баланы тәрбиелеп отырсыз. Оның екеуі ержетіп, бой жетіп қалды. Бірі Олжас, бірі Әйгерім. Жалпы қаншалықты өнер адамының жан-жары бұл қиын. Осы сауалдан бастайықшы, жарайды. Кезек-кезек қояйыншы. Бірден үш сауалды қойып сізді сәл. Енді айтып кеттім, онша қиын емес. Енді үйреніп қалдық қой. Өзіміздің мінезіміз болғаннан кейін ба, шілегенде үндемей не қыламын. Соған да үйреніп қалдым, Нұрлан. Онша былай іздемеймін. Іздесең не ап іздедің дейді. Сонымен үндемей отырамын сізде. Мен өзім айтып қойған мен. Мен телефон шалмаңдар, мен іздемеңдер. Өзің келем. Өзім келем. Білем. Еркек деген ол қазыққа қағып қойған ат сияқты ғой. Жайлап айналып қазығын табады ғой. Иә. Енді расымен де Ғабит Мүсірепов айтады, әйел ерексе жеңіледі, еркелесе жеңеді дейді. Нұрекеңе қаншалықты жиі еркелейсіз? Еркелеп көрмеппін. Еркелеп көрмеппін. Еркелеп көрмеппін. Еркелемейді негізі. Мен өзім бала шағамды еркелетпеймін. Мынаны еркелетемін. Хадияны, кішкентай қызымды ғана еркелетемін, мына мөлдірді еркелетемін, мына екі қызымды. Ал үлкендерімді мүлдем еркелеткен емеспін, сөздің шыны. Осы екеуінде ғана әкелік сезімі оянды ғой. Иә, осы екеуінде оянды менің әкелік сезім. Ал үлкендерімді анасы енді қолда бос болмады бұл кісінде. Ол кезде бұл жұмыс істейтін, апасының қолында өсті екеуі. Шіле қатты көңіл бөлген жоқ ол екеуіне үлкендерге. Ал мына екеуіне қатты көңіл бөліп жүрміз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа қосайық. Енді Нұрлан Еспанов келді екен деп біраз қоңыраулар толастамайтын болып тұр. Есімі кім екен? Қайырлы таң, тыңдап отырмыз өзіңізді. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен оңтүстіктен, Шымкенттен. Ай, шіркін ай, өзіміздің оңтүстік. Иә.
Есіміңіз кім? Есіміңіз? Атым Захрова. Кім дейді? Захрова. Жақсылық па? Захрова. А, Захру дейді, осындай да есім бар екен. Захру. Қандай есім? Иә, сонымен қоя қойыңыз, сауалыңызды тыңдап отырмыз. Мен мына Нұрлан ағаға сұрақ бергім келіп тұр. Аха. Сіз жалпы танымал әншілердің қай біреуіне ән жазып бересіз? Негізі, рахмет. Мен мынау көптеген әншілер келеді, жас балалар, жас әншілер. Нұрке дейді, бір арзан өңдеушім бар еді, арзан ақыным бар еді. Нұрке, бір өлең бересіз бе? Бізде бір жарыққа шыққымыз келіп жүрген азаматпыз ғой деп маған айтып жүреді да. Сол себепті кей кезде мен енді көпсі ренжіп жатады ғой. Жаңадан шығып жатқан әншілерге Нұрке неге бермейсіз деп. Мына енді барлық творчествоның бағыты қаражатқа кеп тірелетін болғаннан кейін мен енді әннің өзі арзан болып кетпесінші деп мен одан талап етемін да. Біріншіден тауып кел демеуші. Иә. Біріншіден демеуші тауып кел. Мен сен қалтаңа түспей ақ қой, маған бермей ақ қой ақша. Маған бермей қой, сен бірінші демеуші тауып қой. Сосын барып көрейік те, сосын жазайық деп. А танымал топтарға енді көп жаздым ғой енді. Енді мынау енді көбінесе қатты танымал болған сол Нұрмұқасан тобының Қос қарлығашы. Енді білесіздер енді Екі жүрек, мынау Қысқа көктем, қарап тұрсаңыздар Музарт тобының Кел жаным, Кездер ай, Сәкен Майғазиев бауырымыздың жеке орындайтын Достарым әні, Кенжебек Жанәбіловтің Саған әдемім, және Сұлу қыз. Енді қарап тұрса енді көп енді. Бір енді өтірік айтпай қояйын, енді 150-дей ән бар. Содан соң енді мынау Қанатты барыс, Қошқар мен теке, мультифильмдерді көріп жатсаңыздар, анимациялық фильм, бәрінің музыкасын өзім жазғам. Балапан телеарнасын қосып жатсаңыздар, Әліппе, Кішкентай қайық, мынау енді содан соң Ертегілер елінде, Күлегештер әні, Күлегештер сән деп соның барлығын мен жазған болатынмын. Енді балдармен де жұмыс жасап жатырмыз. Жалпы енді сіз де ән айтам десеңіз, осы студияға жолдаңыз хатыңызды. Енді бір сөз тауып берсеңіз, жақсы бір ақыннан бір ән шығарып беруге мен бір көмектесемін. Біз міне міндетті түрде жауап береміз, соны ескеріңіздер. Енді қазіргі уақытта Нұрлан мырза, шоу бизнесті той бизнеске айналып бара жатыр деген сын айтушылар көп болып кетті. Енді бұған сіздің композитор ретінде уәжіңіз қандай? Енді әншілердің өзі келеді да маған сөйтіп айтады да, Нұрке бір билететін ән бар ма, бір көңілді көтеретін ән бар ма? Енді біз тек қана осы тойға бар билетсек па деп отырмыз. Енді қазір тойға өтпесең басқа жерге де өтпейсің. Сол себептен жылдам ән жазып жатыр. Бірақ енді мен қазір мынау өзім Қайрат Нұртасқа разы болып жүрмін. Мен Қайрат Нұртасқа бір рахметімді айтқым келіп жүр. Көрсем. Енді көріп те тұрамын ғой, інім хабарласып та тұрады. Бірақ мына соңғы әндер өте керемет. Қазір тойға жақындамайды ол әндер. Жалпы менің ойымша, менің пікірімше сол профессионалдық деңгейде жазылған әндер деп есептеймін да. Жалпы енді бірақ тойдың әндерін қазіргі таңда енді қою керек. Одан соң енді қою керек деп ойлап отырмын өзім. Сол себепті тойдың әндері көбейіп кетті. Жалпы бұрын соңды мен тойдың әндерін жазған болатынмын. Өзіме де жазған болатынмын. Мына көбінесе бірінші болып орындап шыққан осы 30-дан асып барамын. Мына аппақ қорай, ақ қорай деп сенің жүрегің ах, бақ ішінде қызыл алма деп айтып жүрміз ғой. Соның барлығын бірінші үнтаспаға шығарған өзім болатынмын бұрын соңды. Содан ұялып айтпай кеткен болатынмын. Сөйтсем бұндай әндер керек екен ғой қазаққа. Қазір сол әндер хит болып шығып жатыр ғой, мен оған қуанамын жалпы. Енді ән әлемінде жүрген Нұрлан мырзаны біз бүгін би әлемінде сынап көргіміз келді. Мүмкіндік болса, енді бізге бүгін биді бірге билейміз, ол отбасылық би. Сол үшін барлығымыз қазір алдыға шығамыз. Ғадия бар, Мөлдір бар, бірақ негізі Мөлдір қайталап бізге үйретуі керек. Ойбай, Жансерік ана журналды беріп жібересің ау деймін менің қызыма. Ұнап қалды ау деймін, басқа журналдамай тек қана осы журналды ұстап отырмын. Бүгін жексенбінің журналын арнайы Хадияға сыйға тартамыз. Әні Хадия. Көрдің бе Хадия? Ұялып қалды өзі. Кәні беттен бір сүйіп қояйыншы, кәні келіш келіш. Хадия, мұңа деп қойшы. Хадия, абу береді, абу береді. Әні, мұңа деді. Сонымен, ал Мөлдір орнына тұрайық. Сонымен бізге қазір мына мониторға әдемі би беріледі. Би беріледі. Бізде тұрамыз ба? Тұрамыз міндетті түрде. Ойбай, кел. Барлығымыз тұрамыз. Хадия, Хадия, кел. Кел. Хадия, кел. Хадия, кел. Төменге түсеміз. Төменге түсеміз ба? Міне. Бәріміз ба? Кел, Жанар. Жанар, кел. Сонымен мен қазір мынау мониторды көрінетіндей қылып жылжытып қояйын. Жылжытып қояйын. Міне, былайынан. Бері қарай тұрамыз. Міне, мына мониторға қарасаңыздар, содан да беріледі, мынадан да беріледі. Бері қарай тұрыңыздар. Келіңіздер мында. Кел, Мөлдір. Сонымен дайынсыздар ғой? Дайынбыз. Қарай ғой міне, ана қарай ғой. Сонымен бірінші көріп алайық. Көріп алайық, әне. You're insecure, don't know what for. Мөлдір билейді.
Ендеше дәл осы музыкамыз басынан қайтадан берейік. Мүмкіндік болса жаттап алдық қошаман мен, иә? Мен қарап алдық, қарап алдық. Мөлдір, сен бастайсың, біз саған қайталаймыз. Ал кет, сонымен 1, 2, 3, кеттік. Кеттік, қазір. You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your head gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, oh, oh. You don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you're so beautiful. Тамаша, қандай әдемі екен. Кел, Мөлдір, келе қоямын да. Кел. Енді біраз әңгіме құрдық, біраз сауалдарына жауап бердіңіздер Мөлдірдің. Бізге хабарласқан тағы да бір көрермен бар, байланыс қосып көрейікші. Иә, көрейікші. Көңілі қалып отырмыз, уақытыңыз жылдамайтыңыз. Көңілі қалып кетпесін. Сәлеметсіз бе? Айман, Алматы қаласынан хабарласып отырмын. Қуаныштымыз. Нұрлан ағаның әйеліне сұрақ қойсам деп едім. Қойыңыз, жылдам қойыңыз. Мамандығыңыз қандай? Нұрлан ағаға қалай таныстыңыздар? Мамандығыңыз қалай? Қалай таныстыққан жөнімен айтып берейінші, сіз мамандығыңызды айтыңызшы. Мамандығым менікі среднее образование. Иә, детсадта, балабақшада. Балабақша тәрбиешісі. Иә, тәрбиешісіз ғой, иә. Әзірге білімді тоқтатып қойған, өйткені бала шағаның тәрбиесімен отыр. Ал танысқандар, мен айтып өтейін, Нұрлан мырза практикада жүрген кезде мектепке барады. Сол кезде асханада жұмыс істейтін, болмаса асханада сол мектепте жұмыс істейтін. Бұл 8-ші сыныпта оқитын. 8-ші сыныпта оқитын бұл. Мен барып тура ұнатып қалып жаңағы. Ай, Нұреке, 8-ші сыныпта оқитын болсаң өзіңіз. Ол кезде ондай махаббат жоқ қой, тек батаға жазып кетті. Расымен ата деуге болады екен. Отбасыңызда тек қана амандық тілейміз, аман жүріңіздер. Өздеріңізді біздің студиямызда көргенімізге қуаныштымыз. Біз дәл қазір қымбат телекөрермендер кино кезет айдарына кезек береміз. Ал одан кейін Нұрлан Еспан сіздерге әдемі ән арнайды. Дақтырға айтсақ, қыздар қауымына ән арнайды. Ендеше Қазақстан ұлттық телеарнасы қосылып отыр. Қымбат телекөрермендер, бұл менің трансформерларды соңғы рет көруім. Себебі трансформеры фильмінің бұл соңғы бөлімі. Фильмді көруге сіздер де асығыңыздар. Иә, бұл шындық. Фильм режиссері Майкл Бэй осылай деп мәлімдеді. Сондықтан да Кубада түсірілген Голливудтық екінші фильм «Трансформеры. Последний рыцарь» деп аталады. Сонымен қатар түсірілімнің көп бөлігі Англияның солтүстік шығысында өткен. Арнайы жасыл студияларда шығармашылық топтың керегіне жараған екен. Фильмнің бюджеті 260 миллион долларды құрайды. Бұл кино тарихындағы ең көп қаражат жұмсалған картина болып саналады. При создании такого фильма, как «Трансформеры», нужно использовать только лучшее. Я хочу дать 3D новую жизнь. «Трансформеры» сияқты фильмді түсіру үшін тек ең мықты техникаларды қолдану керек. Мен сіздерге таңға жайып дүниелер көрсеткім келеді. Екі камера, екі кран. Ол адамның екі көзі сияқты. Өте қырағы. Бұл үшті камералармен түсіріп тұрған алғашқы фильм. Ең кішкентай детальдардың өзін байқайды. Көрген кезде барлығы сіздің көз алдыңызда болып жатқандай әсер береді. Гонконгтағы соңғы шайқасында Оптимус Прайм бұрын соңды көрмеген қиындыққа тап болады. Шытырман оқиғаларға толы фильмде Лора Хэддок, Энтони Хопкинс, Изабелла Моннер, Марк Уолберг сынды актерлер бой көрсетеді. Фильм кейіпкері Эленаның орбитада жүргеніне 20 жыл уақыт болды. Ал мен тек бір күн ғана болып көрдім. Ол жердегі тіршілікті армандайды. Бұл енді шындық.
Соңғы кезде кино әлемінде ғарыш тақырыбы көп қозғалып келеді. Бұл кино индустрияның дамып келе жатқандығының көрінісі дейді мамандар. Фантастика, драма, мелодрама. «Орбита 9» фильмінде осы жанрлардың барлығы қамтылған. Жас қыз Елена өз өмірінің 40 жылын осы жерде өткізеді. Енді толығырақ, бұл фильм Испания мен Колумбияның бірлесіп түсірген кино картинасы. Сценарист Хатем Краичи үшін режиссер ретінде білек сыбана кіріскен алғашқы фильмі. Ал басты рөлдегі Клара Лаго бізге «Три метра над уровнем неба» фильмі арқылы жақсы таныс. Оның сүйіктісінің рөлін испандық актер Алекс Гонсалес сомдайды. Бұл екеуінің бірге ойнаған үшінші кино туындысы. Фильмге кеткен бюджет қоры 4 миллион евроны құрайды. Я готов целую вечность смотреть в твои глаза. Ал қазір өткен аптада бюджет мөлшерімен оқ бойы оза шапқан үштікті назарларыңызға ұсынамыз. Үшінші орын. Батыр әйел бейнесін аша білген Диана Ханшайым командасына 483 миллион 315 мың теңге табыс әкелді. Ал өткен аптада бірінші орында тұрған капитан Джек Фарабей бір саты төмен түсті. Олар үш аптада 1 миллиард 449 миллион 687 мың теңгені қанжығаларына байлады. Ал көптен күткен бірінші орын қай кино туындыға тиесілі екен? Бір апта 503 миллион 856 мың теңге. Әрине, аз уақытта көпшіліктің талқысына түскен «Мумия» бұл жолы көш бастады. Қымбатты телекөрермендер, бүгін жексенбі бағдарламасының тікелей эфирдегі байланыс телефоны 55-31-94, Астана қаласы коды 8-71-72. Бүгін жексенбі алдағы уақытта да атап өтейін, мынандай кереметтей сыйлықтарды ойнатады, сол үшін біздің бағдарламамен бірге болыңыздар. Және Инстаграм әлеуметтік желісінде бүгін жексенбі парақшасында біз Алау мұз айдынына билеттерді ойнатқан болатынбыз. Міне, мынау билеттерді соған бізге 40 адам қатысты, 40 адам ішінен қазір біреуін өзім жеңімпаз ретінде анықтайын. Сонымен қымбатты телекөрермендер, 40 адам қатысты, соның ішінен мен қазір біресін таңдаймын. Міне. Сонымен барлық әділ болсын, қымбатты телекөрермендер. Міне. Сонымен Алау мұз айдынына осы аптада кімдер барады деген сауалға мен жауап берейін. Нөмірі 18. Міне, қараңыздар, нөмірі 18-ші нөміріндегі Инстаграм қолданушысы, мен шын жүректен құттықтаймын. Сіз Алау мұз айдынына 4 бірдей билетті ұтып алдыңыз. Жеңісіңіз құтты болсын. Қымбат телекөрермендер, Экспо 2017 халықаралық көрмесіне келген шетелдік қонақтар қазақ жұртының инновациялық дамуына ғана емес, ұлттық құндылықтардың сақталғанына да тамсануда. Әлемдік аренада өркениет биігінде ғажайып қазақи тұлғамен таныла берейік ағайын дейміз. Ал біз сіздермен қоштасамыз, әр күніміз шуақты, еліміз қуатты болсын. Әсем ән сіздердің құрметтеріңізге. Қабыл алыңыздар.